біреудің сыртынан айтуға рұқсат етілетін орындар болады ағайын біз өткен дәрімізде айттық соған тоқталып кетеміз деп бүгін соған тоқталамыз сыртынан сөйлеуге де рұқсат етілетін орындар болады екен ол қандай жерлерде ең біріншісі зұлымдық көрген адам өзінің ақысын алу үшін сол ақыны алып бере алатын адамның алдына барып айтып жатса қазының алдына патшаның алдына бастықтың алдына барып айтып жатса маған осындай осындай зұлымдық жасады деп айтуына ақысы бар яғни өзіңіздің ақыңызды алу үшін барып айтсаңыз ол ғайбат болмайды ол жерде баяндап бересіз толығымен былай істеді былай істеді сол үшін осы нәрсені ә, маған шешіп беріңіз ақымды алып беріңіз деген секілді екіншісі пәтуа сұрауға барған кезде ә, бір жамандықты өзгертуге бір қайсы қисық -қайс қылықты көріп жатсыз соны өзгерту үшін қолыңыздан өз келсе барып соның жамандығын барып айтып өзгерту мәселесінде Құх. бірақ кімге ол жерде де күш құдіреті жететін адамға барып айту біреудің жамандығын көрдіңіз де біреуге барып айтып жатсыз оның жамандық істеді істеді үйтті бүйтті деп О, оған рұқсат емес сол жамандықты өзгерте алатын адам күші жетеді білесіз әкесі оның ағасы бауыры бастығы ә, бүгінгі таңда қазы сот ә, құқық қорғау органдары тағысын тағы өзгертуге шамасы келеді ол жамандық сізге қатысы жоқ бірақ Де, біріншісінде не еді өзіңізге қатысы бар иә бір зұлымдық көрген адам ақысын алу үшін бұл жерде сізге қатысы жоқ болса да бірақ жағы, жамандықты көрсең бірінші немен тоқтат деді қолыңмен деді пайғамбар сіз қолыңызбен тоқтата алмай жатсаңыз да тоқтататын жерге барып айтуға болады бізде көбінесе жеке бастың қамын ойлаймыз да қойшы маған кесір тиіп кетпесін деп үндемей өтіп кете береміз немесе айтпай қоя саламыз автобустарда болып жатқан жағдай басқа тағысын тағы көреміз кейде бір жамандықты үндемей қоя саламыз үшіншісі жағы пәтуа сұрау мәселесінде барып біреуден пәтуа сұрап жатсыз мынау менің маған зұлымдық етті ма осылай -осыла істеді содан қалай болады мәселесі қалай деп пәтуасын алу барысында оған барып жайып салып жатсаңыз бұл не болмайды күнә болмайды ғайбатқа жатпайды бірақ мені үсті, пәленше маған бүйтті осылай болған еді дегеннен көрі бір мәселе бар бір адам егер былай істесе оған күйеуі былай істесе оған көршісі мынандай десе қалай болады осының пәтуасы деп сұраған жақсырақ болады өз мәселең болып тұрса өзіңнің мәселеңді шешіп алу үшін айтуға болады рұқсат бірақ абзалы әлгі жердегі кейіпкерлердің аты жөнін жасырсаңыз мақсатыңыз сіздің пәтуа алу ғой дұрыс па біреуді жамандау емес біреуді айту емес біреудің айыбын ашу емес жаңағыдай десеңіз кейіпкерлерді жасырып отырып айтсаңыз сізге а олай болса күйеуі былай жасасын оның көршісі былай істесін сонда мына мәселе былай болады деп пәтуаны аласыз да кете бересіз осы абзалырақ бірақ кейде адам өйстіп бастайды да енді кеңінен түсіндіріп айтайын енді шынымен ешкімге шын айтып қоймаңыз енді өзім ғой негіз дейді сосын кейін өзінің айыбын өзі айтып бастайды Ө, мен айтам, жасырып әп айтып жатыр мен де білген жоқпын ә, арада қала беретін еді енді сенің көршіңді көрген сайын маған сол ой келіп қалады одан да жасырып әп әдемі қылып жаңағыдай біреудің көршісі біреудің несі деп айта салған жөн өзге мұсылмандар бір адамның зияндығынан зи, қорғау үшін немесе соның зияндығына түсіп қалмау үшін өзге мұсылмандарды ескертуге болады екен бұл да ғайбатқа жатпайды ол енді бірнеше түрі бар оның немен ескерту соған кеңінен тоқталамыз біріншісі мына бізде білесіздер хадис ілімі бар жалпы хадис бар хадис ілімі бар хадис пайғамбар алейаалам айтқан сөздері істеген істері құптауы бізге жетіп келді олар хадистер сүннәт деп те айтып жатады осыны ә, жеткізу барысында ғұламалар еңбек етті сахабалардың кезінде пайғамбар есітім дейді болды проблема жоқ табиғиндердің кезінде де проблема болған жоқ қиыншылық туындаған жоқ кімнен естің сахабадан естім болды одан кейінгілерде туындай бастады кімнен естің пәленшеден е э, тоқта ол кімнен естіпті Сахабадан а! мәселе туындай бастағаннан кейін алла субханауа тағала имам әл бұхари имам термизи имам муслим мәсәимәжа секілді ғалымдарды аллах тағала дүниеге келтірді олар еңбек етті жинақтады енді осы барысында барып сұрайды мысалы имам бұхари мен пайғамбар ал арасында үш адам кейбір хадистерінде он адамға дейін сегіз адамға дейін бар сол адамдардың барлығының өмірін зерттеп шығады келіп сізден сұрайды қандай еді сонда сізге жасыру айып болып табылады сіз айтасыз ол кезде ә, оның соңғы уақыттардағы алған айтқан хадисін алмайық қой себебі ол соңғы уақытта память нашарлаған еді е ә, ол айтатын еді бірақ өзі амал етпейтін еді, еді деген секілді оның кемшіліктерін айту ол ғайбатқа жатпайды себебі бұл жерде үлкен аманат жүріп жатыр дұрыстығын бұрыстығын ол айыбын жасырмай айтады екіншісі біреу үйленейін деп жатыр келіп сізден сұрайды ей пәленше сенің ағайының ғой қызы қалай немесе сенің көршің ғой оның қызы қалай деп сізден сұрайды сол кезде бар білетініңізді айтасыз ой жалқау тұрмай азанда тек көрмейсің соның бір тұрғанын ерте істеп жатқан іс әрекет анау есігінің алды үнемі шашылды қонақтар келген кезде тез тез жинайды әйтеуір басқа уақытта айтасыз оны неге себебі ол онымен бір өмір ары қарай өмір сүреді қате кемшілігін білсеңіз айту асырып қосып жаңағы өзіңіздің көршіңіз еді біраз өтіп кеткені бар ол жүрмейді ол кезде шынайы әділдікпен біреу біреумен бір бизнесті бастағысы келіп тұр сізден кеп сұрайды қандай адам аманатшыл ма жұмыс істей ала ма ол кезде де біреу біреумен көрші болғысы келіп тұр ол кезде де біреу біреумен мал дейді мәміле жасағысы келіп тұр бір мәселеде келіп сізден сұрап жатыр қандай адам өзі сырды сақтай ала ма мен оған барайын деп жатырмын осындай мәселемен ол кезде сіз бар білетініңізді айтасыз <coughs> одан кейін тағы рұқсат етілетін жер ә, бір ғалымнан келіп біреу дәріс алып жатыр сіз ана адамды танисыз қандай адам екендігін ана ғалымды барып ескертсеңіз болады Ә, э, абайла мынау ертең сенен сабақ алып алдым шығып ана ой, сайрайды ертең пәленшеден айттым деп өзінікін ұра береді содан сабақ алғанм деп бір екі рет суретке түскен селфи жасаған міне соның шәкіртімін деп шығып алып ертең көшеге шығып басқаша қылады абайла мынадан аулақ бол деп ескертіп қоюға болады <coughs> <coughs> ә, тағы бір түрі жаңағы ескертудің бір істі иесі жасамай жатса өз әр істің иесі болады өз. маманы болады сол істі істей алатын адам болады біреу істей алмайды келіп алып мен істеймін мен істеймін деп ала береді сол кезде біліп тұрсаңыз е мынау бүлдіреді мынау көргенм мен бұны абай бол мынадан мынау істей алмайды мына істің әхілі емес бұл маманы емес жаңағы ұсталар көп қой енді келіп жұмыс жасай жасаймын кірпішті кришаны істей беремін бәрін істей беремін дейді бірақ істей алмайды өз. маманын тауып алып келіп істетіп жатса бір бөлек сол кезде біліп жатсаңыз е э, мынау дұрыс істей алмайды мынадан аулақ бол деп айтуға болады Келесі ұялмай арсызданбай істеген ісін жариялап жүре беретіндер болады арақ ішуден ұялмайды зинасын айта береді соларды да мысал ретінде айтуға болады Оу жүр ғой анау володя ішіп алып жатыр ертең сабақ оқымасаң дұрыс адам болмасаң сөйтіп жатасың көшеде деп балаңызды ұрысып жатрсыз тәрбиелеп жатсыз оған рұқсат етіледі егер ол сол ісінен өзі арланбайтын болса сол ісінен өзі ұялмай ішіп жүр ұялмай айтады Ө, болады сондай кейбір кісілер ұрлығын да басқасын пәре алғанын да басқасын да ұялмай айта береді заман сондай қайтесің енді мынанша алдым үйттім алдап кеттім қатырдым деп істеген ісін мен ұялмай арланбай айта береді сондай кісілерді де Ө, мысал ретінде айтуға болады ол ғайбатқа жатпайды Ө, соңғысы ғайбат болып саналмайтын таныстыру барысында кейде біреуді айтып жатасың қайсысы нұр бол қайсысы нұр бол деп есіне түсіре алмай жатады ә, анау черный десең а дейді дереу бірақ ол өзінің сол лақабынан ұялмайтындай болу керек мысалы ақсақ темір танымал болып кеткен ақсақ темір ол өзі де оған ұялмаған сонымен танымал болып кеткен адамдардың арасында тіпті тарихқа солай қалған мысалы сыныптастарымыз бар біреуін бір нәрсе біреуін андай біреуін мынандай деп атадық бәрін иә сол келе жатыр әлі егер өзі арланатын болса өскеннен кейін оны тоқтату керек оны доғару керек оның екі адам отырып жаңағы черныйше деп отырсаң бұл ғайбат болады егер өзі одан арланатын болса өзі оны жақтырмайтын болса басқа жерлердің барлығында ғайбат харам осы алты жағдайда сыртынан айтқан сөз ғайбат бірақ рұқсат етілген жерлері болып саналады